Оңтүстік Қазақстан облысында жаппай көкпардан халықаралық турнир өз мәресіне жетті. Жарысқа 600 шабандоз қатысты. 2 минутқа жеткізбей, қалың доданы қақ жарып, алғашқы салымды қанжығасына байлаған Бағлан Шырымбаев айрықша өнермен көзге түсті. Бұдан кейін Жамбылдан келген көкпаршы Нұрдәулет Момынов тізгінді қолға алды. Қазақстан жеті дүркін чемпионы 60 келі тартатын серкені тақымға басты. Мұндай әдіс кез келген көкпарда қайталана бермейді. Сол себепті төрешілер Әулета командасының мүшесіне жоғары бағасын берді. Талай бәсекелерде топ жарып, намысты қолдан бермей жүрген Темірхан Айтбаев бұл жолда мықты екендігін байқатты. Ондай ойын біздің қазақтан басқа ешкімде жоқ. Басқа мен спортшыларды мен салыстырамаймын. Мына спорт нағыз батырымыз, қазақ атамыз осы оранды менен жауды қорқытқан. Осы оранды менен жау біздің қазақ елімізді осы жерді жайпауға қорыққан. Үйткен аттың дүбірін көріп отырсыздар. Қалай? Мынау аттың көбісі қазір біздің қазақтың аттарының бәрін алып, таза аттарын алып, қазір бізге өзімізге мақтаныш көрсетіп отқан елді, мен ойлаймын, біздің қазақтар қайтып соны дәстүрді қолға алып, нағыз батырды көріп отырмыз, нағыз батырды дайындайтын ойын.